Иңізге игілік балы телеқарамшылар, эфирде қарашай шіркеш телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі, студияда Фарида Сидахметова, соңы хабарлатын береміз. Россия Федерациядың білімлендіру министр Сергей Кравцовтың, ем қарашай шіркеш республиканың башысы Рашид Тимрезовтың іс елғысы озды. Утайның 17-сінде қарашай шіркеш республиканың халық шайыры Суюнның ұлы Аскер Бекереев 85 ясына толаяқ еді. Еркін күрес бойынша республиканың алдышылығы озды. Озған гемады Россия Федерациядың білімлендіру министрі Сергей Кравцовтың, ем қарашай шіркеш республикадың башысы Рашид Тимрезовтың іс елғысы озды. Олар озған елларда етілген біргелес құлықлардың тамамларын соқтылар. Рашид Тимрезовтың белгілеуіне көрі, озған елларда Сергей Кравцовтың демеуі мен біздің регионымыздың білімлендіру тармағында көрнекті түрленісілер болдылар. Былайда сөз білімлендіру отанлардың тек құрылысы, капиталық ремонт ақында туу, оқушылардың білім өлшемлерінің өсу ақында да барады. Өз шеретінде Сергей Кравцов біздің республикада білімлендіру тармағында федералық программаларының таралтылуын мақұл көріп алды. Елғыс бойынша сөз тағы да бір икон проекті яшауға ендірілуі ақында көтерілді. 2023 жылда қарашай шіркеш республикасында туған тіл ем әдебиеттен оқытушы деген Саулы Россиялық конкурсының финалын озғармаға қарарланады. Қарашай шіркеш республикасы бай мүллет каларитімен болған регион болады. Бізім өзіміздің бай ярасықлы әдетлеріміз бен, тіл байлығымыз бен, қонақларды таныстырма әзірміз. Бізім республикамыз туған тілдерден оқытушыларға ортақ майдан болаяғына айлақ табек өктемліміз, деді Рашид Тимрезов. Сергей Кравцовтың іс елғысы неше бір арқа оқытушылар болған Черкесті Лисавенко Тихановлардың әйелдерінде бардырылды. Оқытушылар Россия Федерациясының білімлендіру министрі Сергей Кравцов пен Қараша Черкес Республикасының басшысы Рашид Тимрезов пен бұл тармақта болатаған түрлі нүсілер. Педагогылар кеспісінің сыйы абырай ақында сөйледілер. Бұл әйелде үш арқа оқытушылар яшайдылар. Әйелдің ясы иконы Зинаида Лисавенко 50 жылдан артық заманды Черкесктегі 5-ші мектебінде директордың орынбасары болып құлық еткен. Бұл мектепте сөйлегі заманда оның қызы басылаңыш кластардың оқытушысы болып Светлана Тиханова ісілейді. Оқытушыдың елін жиендері Дарья Тиханова да сайлаған, ол да басылаңыш кластарда оқытушы болып әрекетілейді. И бабушка работала учителем. Мен өзім де оқытушылардың әйелінде өскемін. Менім анам да, әйем де оқытушылар. Мен өзім математикадан, информатикадан оқытушымын, деді Россия Федерациясының білімлендіру министрі Сергей Кравцов. Хабарласу бойынша Светлана Тиханова министрға дерістерден тысқа маламалар кіргізгені үшін мүсірін білдірді. Бөтенде мәнелі затлар ақында сөйлесу деген дерістер әлігі заманға керекілі, келісілі, амал болады, деді ол. Этот год объявлены президентом годом педагога и наставника еще раз. Бұйылғы елдің оқытушының, еластырушының елді белгіленгені тағы да бір кере. Сосы кеспінің мәнелігін беркітеді, деді өзінің сөзінде Сергей Кравцов. Форум, собрать съезд представителей педагогических династий. Рашид Тимризов Сергей Кравцовқа білімлендіру тармағын өрлендіруге кіргіскен үлесі үшін икон мүсіреуін білдірді. Оның айтуынша біздің республикада ауыл ерді оқытушыларды демеулеу бойынша программалар қылық өтеділер. Ерлі оқытушылардың тілеклері, шақырулары федералық өлшемде демеу тавадылар, деді ол. Сергей всегда очень погружается и трепетно относится тем или иным проблемам, которые во всех субъектах Российской Федерации. Ну, я конкретно могу сказать про Карачаево-Черкесию и поддержку министра и министерства мы всегда ощущаем. Я очень вам благодарен. Елғыстың ұзында Сергей Кравцов бары педагогларға білімлендіру тармағының сый грамоталарын ұзатты. Түрлі дережелі барғылар берді. Сосы әйелдің оқытушыларын Саулы Россиялық форумының құлығында ортақшылық етпеге шақырды. Сондай болып Зинаида Лисавенкада білімлендіру сұраулары бойынша басшының маслағатшысы болмаға шақырдылар.
Алимат Матакаева, Альбина Ламкова, Ислам Урумов, Сонг Хаварлар. Түнөөнлөрдү Карашай Ширкеш Республикадын башчысы Рашид Темрезов, Камчатка крайынын губернатору Владимир Солодовпан жолугуп узгарды. Онун барысында билимлендирүү, яз жалка, маданият экономикалык проектлери таралтуу, эки регион ара туризм тармагында сулуппан бөлүшүү суроолору караштырылдылар. Региондардын башчыларынын айтууларына көрө, бул эки субъект бири-биринен эрек турганы үчүн аларды көп зат бириктиреди. Сонун ушунда бирге эсилесүү пайдалуу болоюна шек жок, дедилер алар. Карашай Ширкеш Республикадын башчысы Рашид Темрезов Түркия эм Сирия кралдарында болгон бале казасы менен байланыштуу кайгы сөзүн айтады. Икон кыйынлык дүйнөгө келди. Ер селкилдөөдүн тамамында 1500 адамдар курмандык болдулар. Неше бир миңлаган адамдар яраланганнар. Кралдардын инфраструктурасына икон зарар келтирилген. Карашай Ширкеш Республикасынын көп миллеттүү халкынын атынан ауырганларга аман эсен үйлөрүн тапкан, өлгөнлөргө ен этти тилеймин, деп жазады Рашид Темрезов. Түркия кралында биздин көплөгөн баурдасларыбыз жашайды. Бали каза болгон жерлерде да өкүнүшкө биздин халкыбыздын элчилери болгондор. Ногай ямаатчылык аракетчиси Энгин Демирок түнөөнлөрдү Алимат Матакаева менен кабарласты. Биз Анкара калада арымыз шүкүр каза Анкарада болмады. 10 тане башка калада болду. Онда Газы Антеп деген бир кала бар. Онда биздин ногайлар да жашайды. Onda bizim nogaylardan ölgenler var. Bir 10 tane adam depesittik ondan son. Haber algan yok biz onlar. Bina yığılıp kalgan onun aslında kalganlar. Onlardan bir haber yok. Onlarga da karap duramız. Biz burada Ankara'da dernek bir para yinaymız. Akşa yinaymız bu bizim nogaylarga. Yibermeye özümüzde ketik biz o Allah berse o yerge. Bugün de biz dernekte bir cinarıp. Yaslar men, kartlar men, barisi men. Bizim nogaylarga netik biz, kalay ne aketik biz. Onlarda akşadın kaytıp paylayak biz, onlar men bir söyleyik biz. Uutayının 17-sinde Nogay Adabiyatında birinci kespirli balalar şairi, Karashay Şirkesi Respublikadın sığlı madaniyat kuluqşısı, Karashay Şirkesi Respublikadın halk şairi Suyunun oğlu Asker Bekireyev 85 yasına tolayağıdı. Кышкы балалардын икон досу акында Рабият Кокова хабарлайды. Поэзияда тек жүрөгүндө оттой ысы сүйүү болуп келген адам калмагы болот. Көплер, бек көплер бизди сүйөдүлөр поэзияда. Ама еткен-еткен поэт боло коймайды. Бою жогору эм сыйлы ат, белгилүү, таланттуу болуп, тек өзүнүн даусу болгон дүйнөдө өз аңламы менен түшүнүп билген адамды беркіп қалады, деп язған Аскербек Кереевтің яратушылығы ақында белгілі язушы Апастың ұлы Фазил Абдулжалилов. Өз асарларында Аскербек Кереев түрлі темаларды көтереді, ама бөтен де бек сабилерге балалар үшін язып, Ноғай адабиятында бірінші кеспілі балалар шайыры болады. Ол шынтылайды сабилердің ақыл қылығын, ойын яқшы білген. Біздің телерадиокомпаниядың архивінде шайырман Баленше телеберулер сакланылган. Хабарласуумуздун бирисинде ол балалар үшін қалай язып баслаганын бөлүшөт. Балаларга жазуу ол жеңил затты бол. Оның үшін билимден басқа балалардын қылығын, ақылын, ойынларын да билмеге керек. Балалар қайдай сөзді де, қайдай айтылған ойды да терен тешкеріп біледілер. Өзлерінше оны қайтаралап айтыпты біледілер. Соның үшін балалардай болып айтпаға, балалардай болып сөйлемеге, ойларды еткермеге ол еңіл туыл. Бұлайда балаларға сол затты айтар үшін, сол затты еткерер үшін менің ойымда, мұрадымда сол зат бар еді. Балаларымен бірге айқасып, оларға, олар үшін ятлаулар жазбаған. Неге десең, балаларды біз тәрбиялар үшін оларға ақыл үйретіпті ол. Олармен бірге сөйлесіп,
етпей керек затты еткеріп білмей керек еді. А ол затты бөтенде бек ятлау балалардың жүрегіні, балалардың ақылына еткеріп болады. Сонан себеп мен де балаларға ятлау язуымды сол оймын баслағаным. Бұ ойды маға біздің зейінді язушымыз Фазил Аппасович Абдулжалиловты берген еді. Ол менің язған затларымды яратып, өзінің маслағатын етті. Кел бір балаларға да язып қарасаң екен де. Сол бір кесек ятлауларды язғаннан соң, ол қуанып кетіп, бұ әлемет затларды язғасын, енді сен тек сол балаларға язуман кәріле деген ойды да айтқан соң, мен қанатланып яздым. Әскербек Ереев язуман біргесіне балаларман расуларды, елғысыларды бек мақыл көрген шайыр. Сонда елғысыларда ол сол сәт яйнап, юзінді нұр ойнайтан еді. Балаларда оға тартылған. Қазан еді бақыры, қазан еді қышқыры. Не засуда ойын ма, яды үйкен дейін ма? Юмырық та ясқанып, қазай дұрды аққасып, мен қолы. Сөйленді ол мақтанып, ауызын да кен ашып. Мен болмасам адамлер, аз көтере ішпесе, сіңен атызсыз менсіз, үшінсеңіз зегатсіз. Бұл сөздерге шыдалмай, шымдай түсті шыңғая. Мұндай затты ұялмай, түк құмпарлар әдая. Ашуланды шомаққа, атып алды омаққа. Қасып қайық, ептен жетмесіз күмке сұс керек. Шара шықты шардайым, шар-шар етті дауызым. Болды шаға алғайым, аяқ тәмші болсын. Біз таласты қояйым, досын тартын болайым. Бос ағызды мендегін, сыйлатты да білмеген. Құйсын асты шомаққа, чепшекке ем аяққа. Шара бірді сөз айтпас, суытылса онда аз. Әскербек Ереев 40 жылдың бойында журналистика тармағында «Ленин елі», «Ноғай дауысы» республикалық газетасында құлық еткен. Сол заманның ішінде көплеген яс адамдарды журналистика тармағының алдышылары болғанларын сүйіп, демеулеп, журналистикадың мен поэзиядың бар сырларына да үйреткен. Шайыр балаларға сымарлап 20-дан артық кітап шығарған. Сондай болып, Ноғай сәбилеріне туған тіліміздің байлығын үйрету мұратта «Маметекей» деп атап, «Адабиат суретлеу» журналын шығарған. Әскербек Ереев ақында толы беруді соңғы хабарлардан соң қарама болас. Рабиат Кокова, соңғы хабарлар. Атақлы Ноғай язушы Суын Капаевтың ятлауларына язылған белгілі ерларды енді орыс тілде де ерлама болады. Еліме, сендей де сүймей қара, сабантой, ноғай қыз, ноғай шай, сағынамын, яслық ері, саулай ара 13 ерді педагогикадың іс ветераны, Қараша Шеркеш Республикадың сыйлы маданият құлықшысы Рима Утимисова көшірген. Күніңіз яқшы болсын, бәлі телекараушылар. Озған елдің Құралай айында Карачаевск қаласында бізім атақлы Суын Капаевтың творчествосына бағысланып, ілмі практикалық конференция озған еді. Онда Россиямыздың ноғайлар яшайтан бар регионлардан ілмі құлықшылары келіп қатынасқанлар. Ондан басқа біздің Қараша Шеркеш ерінің де ілмі құлықшылары өзілерінің құлықларын адамдарға оқып естіргенлер, лекция оқығанлар, солардың ішінде тарих ілмілерінің кандидаты Людмила Нануевна Халкечева Суын Капаевтың ерлары ақында ілмі құлық әзірлеген еді. Сөзімінде менімен танысып, ол оның ерларын маға орыс тіліне көшірмеге тіледі. Біз бірге сілеп басладық. Мен онымен танысқанымға бек сүйіндім. Менің яшауым тағы да байыды. Көп затлар онадан білдім. Оғыды білген ярдамымды еттім. Бір 10-11 ерін Суын Капаевтың орыс тіліне көшіріп бердім мен. Ноғай тілінде ойырлар, бәр ерланадылар. Мен разымын.
Людмила Нануевнаға сондай оймаға бергеніне. Енді сол 10-11 ерді орыс тілінде түрлі-түрлі біздің ерішіларымыз язып естірселер, Суин Капаевтың ерлары қанат байлап, Ноғаша ерланғаны аз деп, орысшада ерланып, Саулар Россияға яйлақ деп білемен. Бәрі ілмі құлықларын бір кітап етіп, яңылардан Қарашай Шеркешпед институты біздің ілмілік институтымыздар бірге қосылып, соны кітап етіп шығарғанлар. 270 онда бет бәрі құлықшыларын құлықлары сонда сыйған ярасық ару кітап болып шыққан. Маға бек ярады, басынан соңына ши оқып шығыяғымға сөз йоқ. Яңы қолыма түскен, сол сүйінішпен сізбен бөлісемен қайырлы кітап бұсын, айтылсын бізім язушылар, ерлансын бізім ерлар, өлмесін бізім ноғай тіліміз. Қарашай Шеркеш Республикадың 100 жылдық мерекесіне бағыслап, біз оның алал яшаушылары ақында хабарлауымызды балдырамыз. Балтауында туған Нателла Булатукова Яслайынан Яңы Уренгой қаласында яшайды. Ама әрбір амал тапқандай сүйген туған йұртына келеді. Нателла 30 жылдар артта әйелімен Яңы Уренгой қаласында яшайды. Ол екі жоғары білімлі оқу отанын етімісті құтылып, көп жылдардан бербетін Газпромда құлық етеді. Ісінде икон сыйман пайдаланған. Көплеген барғылардың, емразылық қатлардың иесі болады. Үш баладың анасы, үш енінің абайы Нателла нәсіплі әдем. Тек бір зат оны әр заманда түңілтеді. Сүйген жұртынан, анасынан ұзақ болғаны. Нателладың үміті сыйлы тыншаюға шыққанлай туған еріне сүйер Қарашай Шеркеш Республикасына қайту. Мен анамдай балаларман бек ару общезгтабаман. И санайман, что анам маға өзін сілігін маға берген деп. Сонман со елдан, ашы мұрат әтемен енді келіп, со мен сөйлі кісі ғорыты яшайман, со келіп, ендері ауылымда, со бек сөймен ауылымды көтіре. Со ауылымды көтергім келеді. Туған ерін, өскен ерін бек тәтлі дейді, а басқа ғорыты яшап, десвесіне бек сағынасын. Барған сан елдан елға, көтірі мен өзім Карачаева Черкесиямды, көтірі бек сағынып, ну, мұрат етеме мені тез арадан қайтпаға. Әлбетті мені ұзақ ерде яшау ма бек қиын, бөтенде анаң мұнда қалғанда, незат ақында ойлайсың, ол яныңда йоқ болғанда? Мен өзім ұзақ кісі ғұрыты яшайыман, қалада яшасамды, но менім яным анамман қалады. Мен анамды айтаманда үйде сау осын мен әйелімге мені аңлайдылар. Маға, міне, мен сөйле Новый годқа сюрприз етіп келдім анамға. И менім әйелім айтар, бар бізім абайымызға бар, абайымыз ялғыз деп, мені міне еберділер. Со, айтаманда ұзақта яшасам да, менің яным үйде анамнан қалады. Бек сағынаған анамды көтере. Ну, яшау сонды, яшесу бізде сөйле сөйтіп айырып, айырылып тұрамыз екеуміз, но біз біргеміз целый день, міне біз екеуміз бір-бірімізбен сөйлеп сөйтіп тұрамыз. Таң атқан атса да, кеш болса да, кеш яқшы болсын деп екеуміз бір-бірімізге айтып сонан соң. Әбе таң атады, міне сөйтіп анам бекісі маңа көтіре. Сөйлігі дейімді мектепті қолға етесіме? Мен сөйлі өзімнің немде қолға етпеймен, профессиям етпеймен, мен преподавательмін и экономист, но Газпромда істеймін. Ну, Аллах айтса, міне соңынан ашы емсі бір елдан мен уже пенсия шығып, үйімге келіппен. Алла бұйырса. Міне анаңа осы мерекелі күнді незат ерайсың, незат тілейсің Алладан? Алладан тілеймін көп ел яшасын анам янымда. Саулық менім анамға. Мен анамсыз айтаманды өзімді көтіре білмеймін. Мен анама күн ярықту анамсыз. Со Алладан тілеймін яшасын анам көп янымда. Міне сол сүйіндіріп бізді, қардаш қауымымды сүйіндіріп, бек сүйімен анамды, бек сыйлайман анамды. Со Алла құсы көп яшау берсін анам айылар. Янаурулық, янаплық,
дегенде аңламлар сөйлігі заманда өткірлігін йоймайдылар. Сау айлық ақында игіліктің тандыры орталқылықтың құлықшысы Светлана Нұрлыбаева мен Алимат Матакаева расып хабарластылар. Светлана, мне сіз неше бір елдің бойында игіліктің тандыры деген сауаплық фондта қатнасып, ортақшылық етіп басладыңыз. Соның ақында айтсаңыз екен, зат фонд, зат банкарлейді. Қайдай ісілер етпеге шалысасыды? Мұна елді, апрель айында, сауаплық фондқа ачағда бұраға 4 ел болық. Онда яныплы, емсақ юріклі адемлер құлық өтеділер. Онда кірсен, орын игіліклері сағада нетеді, көшеді. Мен онда барсам, сағынып тұраман бір ай кірмесем онда. Онда бір притяжение бардай, онда бір қайтан барсам, барғын келіп тұрады. Тартады өзіне? Өзіне тартадылар, аға. Білмей мен бек яратаман о фондты. Ауырған адемлерге, сақат адемлерге ярдам етеділер. Бек икон құлық өтеділер деп білемен. Бүгінгі күнде сол фондта қайғадыр адем мне тұрадылар деп қарасан, кімлерге ярдам етеді? Қайғадыр адемге ярдам етпе боласын? 60 адемлерге, бір-екеуі өлсе қарт адемлерден, бір 58 адем, 56 адемге ұсасылары кетеміз. Өзлері үйір алғанлар, өзлері келіп ашып кетеділер үйледі анды. Анды ару кухня, ару обслуживать етеділер оларды, асларын ұшырып, пакетлеріне де керек затларын салып бевереділер. Қарт адемлерге үйір алмағанларға, біз автоволонтерларымыз аса кетеміз машинмен. Каждый үйіне кіргістіп, көтересін қолларына сылатып, ятақ адемлерге столларына салып, пакетлерін ашып, контейнерлерін ашып, қасларына салып сүйіп кетеміз. Толық хабарласуды кешкі эфирде қарама баласыз. Спорт хабарларынан. Түнеуінлерді біздің халқтың спорт яшауында бейік мәнелі еңулер болдылар. Токиода Олимпиада еңушісі Альберт Батыргазиев Панамадан келген күндесі Израиль Коралесті еңді. Альберттің соғысуын қарама түрлі ерлерден ноғайлар келгенлер, ем оның қуашынышын бізім айтулы спортсменнен бөлгенлер. Батыргазиев сделал это досрочная победа Альберта в очень тяжелом поединке с боксером по-настоящему элитного уровня. Карачаев қаласында еркін күрес бойынша республикадың алдышылығы озды. Сынасылардан толы хабар Рабиат Кокавадың беруінде. Карачаев қаладың Олимп спорт комплексіне өз болмықларын көрсетпеге республикамыздың қалаларынан ем ауыларынан келген спортсменлер ортақшылығы еттілер. Адеттегі республикадың алдышылығы бойыл басқаланды еңушілерді грамоталар, кубаклар, медалілермен біргесіне ақша малларымен сауғаладылар. Барысы сынасыларда 90 яс адем ортақшылық еттілер. 2003-2005 еллардың пелванлары көшілік рөсті көрсетіп, игілердің игісі СКФО чемпионатына ел аштылар. Олардың арасында бізім Ноғай яс, Россиядың, Европадың чемпионы 16 ясындаға Малькерейтов. Терпение, труд и нужно постоянно работать над собой. Соңы заманларда республикада спорт яны өрленуде. Әлбетте, бұл спорт бізге ата-бабаларымыздан еткен спорт түрлісі. Әлігі заманда еркін күрес яңдан яндануда. Мұндай турнирлерді қатнасу болса, я спортсменлерді шынықтыру, көніктіру бойынша икон себебін тидіреді. Бізде сөйле болады первенство КЧР. Біз мұнда арулерді сайлап, енгенлерді акетик біз Северный Кавказға. Сондан еңгенлер, үшінші мест ағаннар, үшіншіге еңгілгенлер, баряқлар Россияға күреспеге. Бізде мұнда ару күшілі яслар бар, біз орға сенеміз, ор анда барып ару результаттылар көрістейдіне. Еңушілер ән барғылы орынлар алғанлар тезден Елма командаға кірісіп, яны СКФО чемпионатына әзірленіп басылып бар. Рабет Кокова, Лакачиева, Али Бастанов, соңғы хабарлар Карачаев қаласынан.
Яңы Уренгой қаласында Ямала-Ненец автоном төгерігінің еркін күрес бойынша чемпионаты озды. Бұл сынасыларда бізім ноғай күресшілер, спорт ұсталары, белсенді қатынастылар, ем еңділер. 97 килограмм ауырлықта бізім айтулы көплеген Россия аралы болған чемпионатлардың еңгішісі Халил Кумратовтың тербеланушысы Хасан Зитляужов бірінші орынды алды. Екінші орында тағы да бір күшіні ноғай яс Абибулла Мамаев. 86 килограмм ауырлықта бірінші орынға Руслан Канглиев шыққан. Балы қараушылар, сонымен білдіру бөлігі өз берін бітірді. Алдыда күн әлі ақында хабар. Мен болсам, сізмен аманласамын. Яқшылықпан қалыңыз. Утайның ұнышынды Қараша Шеркеш Республикада бұлытылы күн, Черкес қаласында кеше ауа 3 градус суық, күндіз 2 градус төмен. Ноғай районда бұлытылы күн, кеше ауа 4 градус суық, күндіз 1 градус ыстық.